Бүгін Сыртқы істер министрлігінде елімізде ресми тіркелген дипломатиялық корпус өкілдері мен халықаралық ұйым өкілдеріне арналған брифинг өтті. Жиында Сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов елімізде діни бірлестіктердің халықаралық міндеттемелерге сай әрекет етуімен жалпы діни ахуал жайлы әңгімелеп берді. Министр сондай-ақ жиналғандарды еліміздегі діни заңнаманың ерекшеліктері мен оның орындалу барысы жайлы хабардар етті. Бұдан бөлек Дін істері агенттігінің Қазақстандағы дін еркіндігі тақырыбындағы баяндамасы ағылшын тілінде таныстырылды.